Армысыздар ардақты ағайын, қайырлы күн, қадірлі қыз келіншектер, аналар, әжелер, жеңешелер. Кірпігіне күн қондырған деп қояйық, бүгін күн бейсенбі. Ал бейсенбі күнде эфир тізгінде күн сұлу қыздарыңыз өздеріңізбен тікелей эфир арқылы жүздесіп отырған ма? Өте қуаныштымын сонымен. Осыған дейін сіздерге анонстарда хабарлағанымыздай, энергия көзін қайдан аламыз? Жиі шаршай береміз бе? Әсіресе жас келіншектер. Енді ғана босаға аттаған, енді ғана кішкентайлы болып жатқан, емізуілі, енді ғана отбасын құрған келіншектер энергия көзін қайдан аламыз деген сұрақтарды көп қойып жатады. Сонымен осы сіздердің сұрауларыңызға орай, біз студиямызға коуч маманды, өзіміздің әнші қызымызды шақырып отырмыз. Сымбат Сабиева коуч маман, және әрине Ғалия Мұратова әнші. Саламатсыздар ма? Саламатсыздар. Бүгін келеріңіз қалай? Керемет. Керемет, бәрі жақсы. Енді қазіргінің тілімен сөйлейтін болдық, энергия ұрып тұр ма? Энергия ұрып тұр. Кішкене езу тартар болсын деп. Өзімізде. Иә. Өзіміздің қарагөз қыз келіншектеріміз қазіргі таңда енді мынау ауаның ластануы ма, экологиялық жағдай ма, болмаса қазіргі таңда адам өзіне проблема деп айтатын мәселені қолдан жасап алатын жағдай болды, иә? Кездейсоқ нәрсеге әртүрлі жағдайларға байланысты адам жаңағы жағдайға қатты ұрынып жатады, иә? Өмірде келген түрлі жағдайларға қарсы қарсылық білдіре алмай, содан өздері тұңғиыққа кетіп, өзімен өзі байланып, энергиясын болмайтын дүниеге жұмсап, жоғалтып қиналып жатады. Сонымен күш қуатты қайдан аламыз, ханымдар? Сіздер мысалы. Ғалия ханым, жол берейік. Иә, рахмет. Енді күш қуат деген нәрсе шыны керек әртіс болғаннан кейін біздер бәрібір ол күш қуатты болуымыз керек. Яғни ол күш қуатты көрсетуіміз керек. Адамдар бізге қарайды, оқырмандар бізді оқиды инстаграмда. Маған негізінде өте көп жазады инстаграмда. Ғалия, қалай үлгересіз бәріне, қайдан аласыз энергияны деп жазады. Негізінде мен ойлайым, бұл уақыттың бос еместігі. Яғни менде күнделікті жазылған жұмыстарым бар. Кешкісін отырам, ертеңгі күнге план дайындайым. Яғни ертең осындай менде жұмысым бар. Бала шағаға, қызымды ана жаққа, апасына, атасына, өзім жұмысқа кетем, тренировкам бар. Кешкісін өзім осындай выступленияларымыз бар. Яғни асыл тобымен. Сондай план құрылғаннан кейін, жоспар құрылғаннан кейін, менде яғни демалады бір жерде отырып қалып, уф, шаршадым деген уақыт болмайды негізінде. Және де әрине ол энергия алынатын нәрсе балалардан. Өйткені мен білем, кішкентайларымды өсіру керек екенін, ата-анама қарайым, ол кісілерге дейінді көмек керек. Мен қазір бір жерде отырып қалып, шаршап отырсам, ол кісілерге кім қарайды, балаларыма кім қарайды деген сияқты. Сондықтан да өзімнің жақсы көретін нәрсеммен қазіргі таңда айналасып жүрмін. Өзім кеше ғана Мәскеу елінен келдім, Мәскеу қаласынан, иә. Чемпионат Мираға барып келдім, яғни турнирға. Латиноамериканский биімен. Тамаша, не ағып қазақстандықтан білмей жүр оны? Оны енді ақырын-ақырын тыныш барып келдік. Ол да мені бір жақсы нәрсеге жетелейді. Билегеннен кейін өзім шаршап емес, демалып, күш қуат алып шығамын. Сымбат ханым, сіз не дейсіз? Жалпы энергияның не екені тоқталып кеткім келеді. Өйткені энергия сөз абстрактылы да, көзге көрмейді, қолға ұсталмайды. Көп адам түсіне бермейді. Ақша десе түсінеді, ол ақша жұмсаймыз, аламыз, кетеді деген секілді. Энергияда жаңа валюта деп айтқым келеді. Өйткен адамдардың бәрі оған емденгісі келеді, өзінде болғанын қалайды да. Ал энергия негізі айтады, бірінші өмірде маңызды нәрсе уақыт болса бәрі болады. Негізінде олай емес, негізінде адамда тірі кезде уақыт бола береді ол да. Ал бірақ адам тірі кезде энергиясы болмай қалуы мүмкін ғой. Мысалы, қатты ауру жатқан адамдарда, мысалы, энергия жоқты, қатты комада жатқан кісілерді 0% энергия болады. Мысалы, қатты ауырып тұрған кісілерді 10% ғана энергия болады деген секілді. Жалпы бұл жерде энергияның маңызын түсіндіргім келеді да, біріншіден.
Енді қайдан аламыз деген кезде, жалпы біздің тәнімізден алуымызға болады, өзіміздің және де миымыздан алуымызға, және қоршаған ортадан алуға болады энергия көздерін. Жаңағы медитация арқылы алуға болады, терең тыныс алу арқылы энергиямызды көтерсек болады. Жақсы көңіл күй, яғни содан бәрі. Сол мен жаңағы денеден өзінің энергия көздері болады. Бірінші миға қатысты ол жаңағы орталық энергия көздері деп аталады. Оған жаңағы біздің дофамин, біздің жаңағы аяқ асты әрекет етуіміз, сонымен қатар стресс, негізі стрессті жаман дейміз, бірақ стресс егер қысқа мерзімді и денеге бағытталған болса, ол мысалы ол не нәрсе? Ол ораза, ол ашығу, ол жаттығу жеңіл. Осы нәрселер денеге стресс береді, бірақ ол сонымен қатар энергия да береді. Бірақ бұл жерде бір нәрсеге мән беру керек, ол біздің стрессіміз созылмалы болып кетпеу керек, яғни хронический болып кетпеу керек та, депрессияға жалғасып кетпеу керек. Осы нәрсені арасын білу керек та. Енді қалай сақтанамыз дегенде стресске, ондай ұзақ стресске түсіп кетпеу үшін қарапайым мысалы біздің өмірімізде көк спектр көп та, біз телефон пайдаланамыз, Wi-Fi бар деген сектор, радиация бар. Осылардың барын мейлінше азайтуға тырысу керек, потом біздің жұтатын ауамыз да, оттегі. Оттегімен көбірек демалу керек, жалпы айтады негізі адамның бойында энергия мөлшерін, оның жұтқан оттегі мөлшерімен өлшеуге болады деп айтады. Сол үшін де бағанағы сонымен қатар мынау ауадағы көмір қышқыл газын мейлінше аз болған жақсы да, өйткені көмір қышқыл газы біздің миымызға әсер етеді, именно мидың тамырларына әсер етеді де, оның тонусын төмендетеді. Сондықтан бізде жаңағы ұмытшақтық пайда болады, бір нәрсені жаңағы фокус қоя алмау пайда болады деген секілді, бәрі бір-бірімен жалғасып кете береді да негізінде. Бәрекелді, жақсы. Енді түрлі мысалы ресейлік мамандар айтып жатты, басқа да мамандар айтып жатады. Мысалы, энергия көзі мүлдем нөлге тең болған жағдайда адамды не нәрсе тез арада сол жағдайдан алып шығу керек. Я, біз түсінеміз, мына телефондағы жаңағы көгілдір нәрсе, содан кейін түнде жатар кезде ұйықтағанға дейін 2 сағаттан бұрын біз телефонымызды жанымыздан алып қоюымыз керек екен. Өйткені түндегі әйел адамның бойында жаңағы түзелетін барлық жаңағы нелеріміз түзелмей қалады екен да, сонымен келесі күнге бізде энергия, яғни күш қуат болмайды екен. Енді осы жайында көбірек айтсақ, жалпы өйткені әйел адамның жұмысы көп. Үйдің де жұмысы әйелде, түздің де жұмысы әйелде, мейман келсе де әйелде, ақша табу да әйелде, бала туып оны өсіру де әйелде, ата-ананы бағу да әйелде. Қазақ әйеліне бізге өте көп энергия керек. Біріншіден, неден бастаймыз? Өте сауатты түрде осы сұрақтарға жауап берсек. Таңертең тұрғаннан бастап. Ерте тұрған әйелдің бірі сартық дегеннен бастайық енді. Енді үйде отырған аналар, ол кісілерге ерекше бұл өте маңызды тақырып. Өйткені мен өзімде де бала бар, өзімде үйде отырмын да. Сондықтан ол кісілердің жағдайын жақсы түсінемін. Сол себепті мен бұл тақырыпты зерттеп бастағанмын да. Жалпы енді неге адам сонда жағдайға жетеді деген сұрақ туындайды. Бірінші, неге нөлдік нүктеге жетеді деген сұрақ болады ғой. Жалпы стрессті реакция қалай пайда болады адамда. Мысалы, сізге бір жұмыс тапсырылды. Сізде ол кезде шамамен 80% энергия бар дейікші, иә? Сіз оны жасадыңыз, біттіңіз, сосын сіз не ойлайсыз? Аха, менің уақытым бар екен, давай мен тағы бір жұмыс істеп алайын деп ойлайсыз да, энергияңыз қанша қалды, оған мән бермейсіз да? Мән бермейсіз. Иә, сөйтіп ол цикл бірнеше рет қайталанады ғой, ең соңында барып сізде мүлдем таусылып пайда болады. Анандай не дейді ғой, истощение дейді, таусылып қажу пайда болады да. Егер осындай ұзақ мерзімді осындай қажуда болған адамда метаболизм, биологиялық тұрғыдан адамның денсаулығы бұзыла бастайды. Ол жай ғана ұйқымен, жай ғана спаға, массажға барумен ол қалпына келмейді. Иә, жаңа система алу керек, дәрі қабылдау керек деген секілді. Уже дәрігерлердің көмегіне жүгіну керек болады, иә. Мен де өзімде негізінде карантин кезінде түсіндім, энергиям жоқ екен. Өйткені енді кішкентайлы болдым. Декретте отырдым, сосын карантинде бізді үйге жауып тастады. Қанша бір екі айдай отырдық па, үйден шықпастан. Сол кезде өзімді іштей жей бастадым.
бірденке істеу керек маған, өйткені әбден үйреніп қалғанбыз ғой, гастроліміз бар, репетицияларымыз бар дегендей. Енді үйде отыра алмай кеттім. Жолдасым айтам, бізге бірденке жасау керек екеміз, бірденке құрастырайық екеміз, бірденке ойластырайық, интернетке сол шығарайық. Өйткені сол үйде отырған кезде өзім ұйқы көп болып кетті менікі. Шынымен де осылай бір тұрып, барып чайникті қосу үшін маған кәдімгідей күш керек болатын. Бар, ғалия, тұр, бар, жаса деп өз-өзімді көтеріп солай жасайтын. Ал ол мен өзім шештім. Уақытым көп болғаннан кейін, ешқайда асықпағаннан кейін, солай өз-өзіме демалыс беріп қойдым. Сол демалысқа үйреніп алдым, яғни зона комфортаға кіріп кеттім. Әбден. Содан кейін өз-өзіме айта бастадым. Шығару керек өзімді осы состояниядан, осы болып жатқан, я, үйдегі бір жаман энергия болып кетті деуге болатын шығар, өйткені жолдасым айтысе бастадым, бірінке жасамайсың ба. Сондай нәрсеге көшіп кеттік. Я, көп әйелдер бірденкеге, енді басқа энергияға біз күш жұмсап кетеміз ғой, ол жам кішкене андай тиісіп, түрткілеп дегендей. Балаларым, ұлым көп жүріп кетсе, жүгірмеші, айналайын, отыра қойшы дегендей. Ол кезде уже энергия жоқ қой. Жоқ, уже энергия жоқ. Бәрі шаршатады, жан жағында болып жатқан нәрсе, бәрі шаршатады, бәріне жұмыстайды дегендей. Енді қазір қызым екіге келді, өзім карантиннен шықтық, аман есен бәріміз, жұмыс басталды, өзімнің жақсы көретін ісімен айналаса бастадым, яғни өзіме уақыт бөле бастадым, маникюрім бар, спа болсын, спаға барам, қыздармен кездесем, бәрі орнықты да қазір, сондықтан да бір шаршап жүрім, энергиям жоқ деп айтуға енді мүмкіндік менде қазір жоқ. Шынымен де энергияға толы, энергия жақсы болған кезде ақшаның энергиясы да жақсы келеді екен, соны түсіндім. Жақсы. Ал енді былай ғой, шаршау деген бар, иә? Бірақ жаңағы хронически деген әңгімеден шығады ғой енді, иә? Үзілмейтін, созылмалы, қайта-қайта бір шаршау тұрады ғой адам бойында. Ол не себепті? Жаңағыда айтып өткенде, бұл циклділіктің болмауы, яғни жұмыс істедіңіз, демалдыңыз, қайта қалпыңызға келдіңіз, келесі жұмыс істеу керек, солай болу керек негізінде, да? Бірақ біздер бұлай бағанағыдай уақыттың тығыздығынан біз қайта қалыпқа келмей демалыс ысырып қоямыз да, тек қана жұмыс істей берсек деп ойлаймыз да. Біз машинаның моторы емес, біз даже машинаның моторы да шаршайды ғой, адам енді ол, иә, адамға әрине демалыс керек, адам өзінің денесінің ақысын беру керек деген секілді, иә. Осы мысалы, біз мысалы спаға барамыз деп жоспарлап қойдық, бірақ басқа бір жұмыс шығып қалды, спаны сыра саламыз да, мысалы бізге энергия беретін нәрсені, ол бір ана өзің отырған орындықтың аяғын өзің кескен сияқты да, негізінде олай етпеген дұрыс. Барлығында жүйелілікті сақтап солай отыру керек. Ойластырып қойған нәрсені ойластырып қою керек. Жаңағы Ғалия ханым айтып отыр ғой, үйде отырып жаңағыдай жүйкем жұқара бастады, энергиям азайып, адамдарға тиісе бастадым деді. Жалпы өмірде мынандай қызық нәрсе бар да, қарама қайшылық десек болады. Жалпы жақсы нәрсе жасау үшін, жақсы отбасын құру үшін, жақсы адамдармен қарым қатынас құру үшін бізге энергия керек. Энергия не үшін керек дегенде, жалпы жақсылық істеу үшін, жақсы адам болу үшін керек та. Ал энергия жаман нәрсе істеу үшін, керемет қарым қатынасты бұза салу үшін энергия керек емес, бірақ ауыз сөзбен адамды ренжіте салуға болады. Болды. 5 жыл дос болып жүрген досыңмен бірақ ауыз сөзбен достықты үзе салуға болады деген секілді. Және оған кепілдік, 100% кепілдік. Ал ана жаңағы жақсы нәрсеге энергия жұмсайсың, бұл бір, екіншіден оған кепілдік жоқ, ол бола ма болмай ма деген секілді. Сол үшін де жаңағы энергияны, бар энергияны басқару, оны жаңағы тиімді жұмсау, бұл өте маңызды. Энергия туралы білім алу, сауатты болу өте маңызды. Енді айтайын дегенім, енді қазір түрлі мамандарды тыңдап жатамыз, иә, түрлі мамандарды. Энергия нөлдің басына барған кезде мүлдем ештеңеге енжарлық танытып, ештеңе істегің келмейтін кезде терең демал дейді. Демал қайтадан шығаратын кезде өкпеде ұстап тұру. Ұстап тұру, сөйтіп мынау ағзамызға бір кішкентай ғана стресс беру, иә? Сол арқылы энергия көзі бөлінеді екен. Одан да басқа энергияны қалай?
Мысалы, біздің қазіргі таңда жасыратын нәрсе емес, тамақтануымыз дұрыс емес. Дұрыс тамақтану арқылы да энергия көзі бөлінеді. Мысалы, майлы дүниені көп жедің, қамыр тамақты көп жедің, онда энергияңыз жоқтың қасы болады. Өйткені соны қорытудың өзіне бөлінген энергияны. Осындай нәрселерді көбірек маман ретінде айтсаңыздар. Жалпы біздің ішкен тамағымыз, жұтқан ауамыз, айналамыздағы адамдар мен қарым-қатынас барлығы әсер етеді. Жаңағы біздің тереңтіні салу, ол біздің миымызды, денемізді оттегімен қамтамасыз етеді. Соның нәтижесінде бізде АТФ молекуласы түзіледі. АТФ молекуласы ол біздің ағзамыздағы барлық процестерге қатысатын универсалды энергия көзі десек болады. Бірақ 25 жастан асқаннан кейін бұл молекуланың белсенділігі төмендей бастайды. Оны ғалымдар не үшін екенін, себебін анықтаған жоқ, әлі зерттеп жатыр. Және адамда ол молекуланың қоры болмайды. Бір критикалық жағдайға арналған деген секілді болмайды. Енді не істейміз деген сұрақ туындайды ғой адамда. Осы кезде жалпы ғалымдар қоршаған ортадан энергияны шексіз алуға болатынын зерттеген. Сен егер рұқсат болатын болса, сәл ғана үзіліс жариялап, телефон қоңырауын қабылдап үлгерейікші. Қайырлы күн, сәлеметсіз бе? Сіз тікелей эфирдесіз. Декретте отырған анаға энергетиканы қалай алуға болады? Сол туралы жауап берсеңіз. Жақсы, рахмет сізге хабарласқаныңызға. Жалғастыра қойыңыз және көрерменнің сауалына жауап берейік. Жарайды. Не туралы айтып отыр едім? Мамандар әлі. Дұрыс тамақтану. Қоршаған ортадан шексіз алуға болады, бірақ адамның өзінің жеке энергия өткізгіштігіне байланысты. Мысалы, трансформаторлар әртүрлі болады. Бір 10 вольт, 20 вольт, 80 вольт деген, әркімнің өткізгіштігі әртүрлі, қабылдауы әртүрлі. Қабылдауы әртүрлі. Әр адам. Иә. Ең қарапайым қолжетімді әдіс, жалпы үйде отырған аналарға да көмектеседі. Ол, бірақ енді оны жылы кезде жасауға, ауа райы жылы кезде жасауға ұсынамын. Ол жерге жалаң аяқ жүру. Заземлени деп айтады. Таңғы шықты, аяқта аналарымыз таңғы шықты. Ұйықтан оятып алып, таңғы шыққа бастыратын еді табамыз. Сол нәрсенің ғылыми дәлелденген, ол жаңағы біздің жерде бос электрондар көп болады екен, ауада оң электрондар көп болады екен. Екеу алмасып, бір адамның денесінде бір сондай баланс энергия береді екен, жақсы энергия. Және ол медициналық тұрғыдан да дәлелденген. Осы жерге жалаң аяқ жүрген кезде, әсіресе ылғалды жерге, жаңа сіз айтқан секілді шық жерге, адамның жаңағы денесіндегі электрондар кетіп, оның орнына теріс электрондар алмасып, жаңа адамның қанының қоюлығын төмендетеді екен. Содан кейін жаңағы жүрек қан тамырлары ауруының жаңағы емделуіне жақсы әсер етеді екен осы нәрсе. Ханымдар, енді мынандай нәрсе бір өзі ішінен келеді ғой, бір сұрақтар. Өмірде түрлі адамдар болады, әр түрлі адамдар болады. Сенің өмір сүруге деген құлшынысыңды түсіртіп жүретін, сенің энергияңды жұтып алып, соныменен өмір сүретін, содан кейін сенің өзіңе деген сенімділігіңді жоқтың қасына жеткізіп тастайтын адамдар болады. Мысалы, жасыратын емес, мысалы, кейде құрбыларымызда болады, біліп отырып, кейде жан-жараңды тырнайтын кездер болады. Әсіресе, зиян қылушы әйелдер өте қиын жағдайлар болып жатады. Кәдімгі құрбым деп жүрген адамың саған жаңды көңіліңе қарамай, басқаға қарамай, сауап деген нәрселерге шейін айтып кететін кездер болады. Өйткені әйел адамдардың бәрі көркем мінезді емес, жасыратыны жоқ. Сен жақсы көйлек киіп қалсаң да, жақсы бір көрініп қалсаң да, жақсы бір күліп тұрсаң да, осы сен шаршамайды екенсің деп бірақ ауыз сөз айтады да, сонымен бітті. Мысалға, сіздер не істейсіздер сондай заман болған кезде? Әрине. Мен енді өте өміршең сұрақ қойдың ба? Иә, өміршең сұрақ. Негізінде мен осы тақырыпқа қазір өзімнің партнерларыммен, яғни мен командамда қазір жұмыс жасап жатқан қызық келіншектермен бұл жайлы біз сөйлесеміз. Біздің ортамызға қарай, біз адамды өзіміз таңдаймыз. Біздің қазақта сондай бір жаман нәрсеміз бар шығар, адамның қалай айтсам екен, жақсылығынан көрі мінін теріп отырады. Мінін теріп отырамыз. Және де біз басқа адамның сөзін тыңдайтын адамдармыз біз. Өз өмірімізбен емес, біреу айтқанмен өмір сүретін адамыз. Сонымен өмір сүріп, анау айтты екен, болды мен сондай екен. Соған қажып. Иә, соған қажып сөйтіп кетеміз әйтеуір. Қазір енді мен, мысалы, өзім анам
мен 34-темін, екі кішкентай балаларым бар, я. Менің анам әлі күнге дейін, енді ана болғаннан кейін ол кісі осылай жаса, осылай жаса деп айтады ол кісі маған. Мысалы, бұрында туфли алайын десем, мамаға звандайым. Мама, қандай туфли алайын? Қызылын ба, қарасын ба, көгін ба деп. Мама айтады, қарасын ал, бәріне келеді. Ал өзім қызыл туфли алғым кеп тұр. Бірақ сонда да маманың көңілін қалдырмайын деп қара туфли аламын. Сосын, қазір енді 34-ке келгеннен кейін, жан жағымда құрбыларыма да, өзім ата-анама да айтам. Мен жасым келді, өзім таңдауым бар. Құласам да, сүрінсем де, өзімнің жолым, осыны мен өзім жасап шығуым керек, осы жолды білуім керек, сонда кейін енді өзім өмірлік тәжірибені қайдан жинайым мен. Әрине, өзімнің сондай бір кішігірім құлауларымнан болсын, иә. Мен қазір енді өзім энергиямды сол былай айтқанда, сабақтарымнан алып жатырмын. Өмірден. Өмірдік сабақтарымнан. Жолдан. Иә, иә, сол жақтан. Зерттеймін, анализ жасаймын. Неге былай болды? Иә, неге былай жасадым, неге бүйттім, былай жасасам, былай айтсам, қалай болады екен деп. Біз шынымен де көңілге қатты қарайтын халықпыз. Кері бір сұрақ қойыншы. Осы қазіргі таңда мынандай бір тенденция дейміз ба, басқа нәрсе ме? Әлеуметтік желілер бар. Әлеуметтік желі дегеніміз ол уақытша әлем екені ақиқат. Әлеуметтік желіде бәрі бақытты, бәрі тамаша, бәрі бай, бәрі күн сайын керемет мейрамханада жүр. Кейде үйіне барсаң, үйінде нан алатын ақшасы болмай жататын кездер болады. Неліктен адамдар осыншалықты жалған өмір сүруге құмар? Және де, неліктен адам біреуге ұнақсы келіп өмір сүреді, өзіне емес. Анау мен туралы жақсы айтса екен. Анау мен туралы мынау жақсы дәулетті тұрады екен ғой. Анау мынаның бармайтын жері жоқ, анда да барады, мында да барады. Өмірде мен кейде таңғалам, енді мен көп нәрсе қарамайым да, бірақ кейде бір қарап қалған кезде, кімге керек біреудің не істеп, не қойып, қайда барып жатқаны? Осы бір жалған нәрседен арылатын уақыт болған жоқ па? Біздің мына бағдарламамыз қыз келіншектерге арналып отыр. Содан кішкене арылып, өз өміріне қарай, оның энергиясын өзінің күйеуіне, отбасына, бала шағасына арнаса, әлде қайда ұтымды болатын еді ғой. Осы жөнді айтып көрейікші. Жалпы, үйде отырған әйелдер енді көп айтады, менің дамуға уақытым жоқ. Сол үшін менде дамуға уақыт болмағасын, менде энергия жоқ деп айтады. Негізінде олай емес, уақыт бар ол кісілерде. Өйткені жаңағы Инстаграмда отырады, неше түрлі пайдасыз бағдарламалар, сериалдар көреді, иә, оның бәрі уақыт қой, мысалы үшін. Неге өйтеді? Өйткені неге энергия жоқ та? Өйткені фокусының бәрі сол жақта да, барлығы сол жақта, ал ол жерден сізге шынайы энергия келмейді. Ол жерден уақытша ғана. Ана күшті өмір сүріп жатыр, менде неге ондай жоқ деп жарты күн отырасыз. Сосын күйеуіңіз келгеннен кейін жарты күн миын жейсіз. Сосын ұрсып тағы да таң атады. Өстіп өмір кете береді. Ал өмір сізден жаныңыздан сырғып өте береді. Звандаңызшы. Және жаңа бан айтқым келетіні, адамдардың сөзіне қалай жаңағы негатив сөз айтатын адамдарға қалай жауап береміз деп жатырсыздар ғой. Мысалы, достарымен таныстыруға келетін болсақ, енді ол құндылығы басқаша адамдармен араласу, адамның энергиясын шығындайды. Мысалы, дейік, бір адам темекі тартпайды, бірақ араласатын ортасы сондай болса, адамдар негізі бір-біріне саналы түрде, бейсаналы түрде әсер етеді. Бір күні ол адамның сол өзіне пайдасызға деген қызығушылық ояна бастайды. И оны өзі солай әрекет сол нәрседен қолдан кетуі мүмкін. Сол үшін де ортаны таңдаған кезде де мынау құндылығы келе ме, келмей ме, қызығушылығымыз бір ме, бір емес пе деген секілді содан бастайды. Мен сізбен бір нәрсемен келісе алмаймын. Адамның егер өзінің ішкі жаңағы рухани мықтылығы рухани әлсіз болатын болса, ол әрине оған еріп кете барады. Ал егер ол адамға сен керісінше бір қадам жасап, екінші қадам жасап, үшінші қадам жасап, жақсылыққа алып баратын болатын болса, ол мүлдем басқа нәрсе деп ойлаймын. Жалпы мен негізі кешіріңізші сөзіңіз аузыңызда. Мынау біздің қоғамдағы бұл жаңағы ашысу ішсе, яғни ол жаман адам, темекі тартса ол жаман адам деген нәрсеге үнемі қарсылық білдіремін. Өйткені кейбір жақсы көрінген адамдардан оның тірлігі
елге жария қылмай жасап жүрген жақсылығы мың сен есе қайырлы болатын кездер болады. Кешіріңіз енді, айта беріңіз. Содан кейін? Содан кейін енді екінші нәрсе ата-ана тарапынан бізге болып жатады ғой енді. Біз қаншаға келсек те ол кісілерге баламыз ғой. Ол кісілер бізге уайымдағандықтан, қамқорлық көрсеткісі келгендіктен кейде бір араласып жатады жеке нәрселерімізге деген секілді. Сол кезде біз бала позициясымен емес, ересек позициясымен ол кісілерге түсіндірсек, мен бұл мәселені өзім шеше аламын, сіз уайымдамаңыз деген секілді, мен уже ересекпін деген секілді. Бұл жерде жаңағыдай энергияңызды ренжіп, ренішке құртпай, солай диалог құру арқылы әке шешеміздің ересек адам ретінде энергиямызды сақтап қала аламыз. Әрине сосын қарым қатынасымыз ойдағыдай болады ғой. Жақсы, бізде телефон қоңырауы бар екен, қабылдап үлгерейік. Қайырлы күн, сәлеметсіз бе? Алло, сәлеметсіздер ме? Энергиясы көп адам хабарласып жатқан сияқты, айтыңызшы бізге. Бүгінгі бағдарламаға қатысты мен өз декреттегі анамын. Бәрекелді. Жалпы мен де еңбекқор адам, жұмыс істеген жақсы көремін. Бір жарым жыл болды баламенмін. Бос уақытында кітап оқығанды ұнататынмын, бірақ оған да уақытым жоқ. Менде қазір бала, үйдің шаруасы, барлығы осы жаңағы таңнан атысымен кешкі басына дейін. Енді әрбір туысқанның, әрбір үйдегі болып жатқан жағдайға қатты мән беріп ашуана беремін. Өз-өзіме анализ жасайтын адаммын. Бірақ оның өзінде маған көмектеспей кетеді кей кездері. Мен дым үлгере алмай, энергиям таусып кететін кездер болады, стрессті жетісіп кететін кездер болады. Соған не істесем болады. Алтыным, сол қай жақтан хабарласып тұрсыз? Қай қаладан? Қай қаладан хабарласып тұрсыз? Алматы қаласы. Жақсы, әңгіменің соңында танысқанымыз жөн болмады, дей тұрған менде жылқы кісінескенше, адам біліскенше дейді, есіміңізді айта қойсаңыз? Алло, естімей жатыр. Есіміңізді білейікші? Есімім Аяна болады. Аяна, өте қуаныштымыз, Аяна. Өте қазіргі таңда көптеген қыз келіншектің басында болып жатқан жағдайды бізге жария қылуға ұялмай, өзіңіздің жаңағы мәселеңізбен бөліскеніңізге, батылдық танытқаныңызға рахмет, жиі хабарласып тұрыңыз. Енді осындай жағдай көп негізінде. Расында да мынау энергияның жоқтығынан ба, ашуланшақтық. Сол ашуланшақтықты қалай жеңуге болады жалпы? Былай қарасаңыз, өте жақсы адам екен, өз адамның дауысынан сезіледі, жақсылық қалайтыны сезіледі, жағдайдың бәрін жасағысы келетіні сезіледі. Бірақ өзінің дәрменсіздігін, ашуланып қаламын, энергия болмай қалады деп тұр. Қайтып көмек береміз. Менде де осындай жағдай болды. Келім болып түсті күйге, иә. Үйде отырып қалдық, бірінші баланы босандық, одан кейін қайтып екінші балаға босандық. Сөйтіп өзім уақытым үйде отырған кезде маған, мен де осылай Инстаграмды қарайсың, айналамдағы бәрінің өмірі керемет, бәрі оқып жатыр, бірденке дамып жатыр, бір жерде жүр, басқа шетелде қыдырып жүр деген сияқты, бәрін балалар өсіп кеткен сияқты, мен үйде отырмын. Көштің соңында қалып кеткенде. Көштің соңында мен жүрмін деген сияқты. Жолдасыма тисем, мен де шын, мен де солай біреу маған бірденке десе, енем мысалы ақыл айтып жатсам, маған неге айтып жатыр, мен бірденке ондай жасамадым ба, мен тырысып жатырмын ғой деген сияқты, іштей оны ешкімге айтпайсың, бірақ іштей сондай ой кетеді. Негізінде көп нәрсе өзімізге байланысты ғой. Қалай біз тырнақ асты кір іздейміз ба деген сияқты. Шынымен де уақытымыз көп болып кетсе, сондай жаман нәрсеге ойымыз кете береді. Мүмкін бұлай шығар, мүмкін бұлай шығар, мына жақта мені біреу аңдып отыр, маған мына бір жақта жамандық ойлап отыр деген сияқты. Яғни самоконтроль деген нәрсе бізге, я енді кейде бір адамға дұрыс жеткізу үшін де көрерменге түсінікті болу үшін осындай бір сөздер кетіп жатады, оған айыпқа бұйырмаңыздар. Қазір біз мына көрерменіміздің сұрағына толыққанды жауап берейікші, бірақ оған дейін және бір телефон қоңырауын қабылдап үлгерейік. Қайырлы күн, сәлеметсіз бе? Сіз тікелей эфирдесіз. Қайырлы күн. Бүгінгі қозғап жатқан тақырыптарыңыз өте керемет. Сонымен өз ойымды айта кеткім келеді. Күш қуатты қайдан аламын? Негізі күш қуаттары Алладан, иә, ля хауля ва ля қуата илля биллях. Дейді, Алладан басқа күшті қуатты жоқ дейді. Мысалы, Аллах тағала таңертең әр адам басына күн суханым сізге де, ханымдар сізге де, күннің үлкендігінен де керемет
энергия беріп қояды екен таңертең адам баласына да. Оны энергияны қайда кетем? Таңертең тұрып, туф, қайтадан бүгін былай істеу керек, мына үй шашылып жатыр, мына бала жыламайды, жылай береді, ту, қайтадан жұмысқа баратын болдым, бүйтетін болдым, далаға шығып келу керек, елі болмаса деген нені жамандау, қайынсыңызды жамандау, там біреуді біреуге жамандау, өсек айту, ғайбат айту, сол мен ақ энергияны кете береді екен. Мысалы менің өз басым энергияны мен қайдан аламын? Мысалы көп сайтады жаңағыдай, мен әдемі киім кисем, шопинг жасам, энергия аламын. Ол временный энергия да, уақытша. Потому что қазір инстаграмға кіресің, неше түрлі жұлдыздарды көресің, біреу Мальдивида жүр, біреу ана жақта жүр, мына жақта жүр, көп сөйлейді, мә анау мыналар деген бақытты андай мындай, наоборот энергия алмайды одан, адам невротик болып кетеді да, бессознательно осылар ақ қыдырып жүре береді. Мысалы мен өз басым энергияны ретуден аламын да, басқа біреудің өмірін аңдимын деп өлсем бар тоже кішкене үйде өзіміз, мысалы маған көп сөйтеді, үйде бір өзім баламен, ал ата анаң кешке шейін бала мазасыз, мысалы ауырып қалдыңдар, үйсіңдер бүйтіңдер, мен айтамын да оның бәрі уақытша деймін да. Мысалы жаңағыдай жолдасым кешке жақын келеді, баламен бір өзі, мысалы расымен де мысалы үй тірліктерін істеймін, жаңағыдай алладан айтамын, я рабби маған бойыма күш қуат бер, не ететін өзімді зікір етуге, шүкір етуге, жаңағыдай жаңағыдай субханаллах, альхамдулиллах, ля иллаха илля аллаху акбар, дүниелік тіршілік ол бітпейді, бір мезгіл күндіз ба әйтеуір өзіне уақыт арнап, жаңағыдай айтады ғой, жаңағыдай Аллах тағала бізге энергия берді, сол өзіне арнауымыз керек та, былайша. Сонда ғана сен басың жетпеген күйде, сен даже не жан жақта мен, например, мақтанған емес, мен бүкіл нәрсем өз өзіме шешілмей береді да. Маша, потому что мен сол нәрсені өз есіне тапсырып қоямын да, мысалы ақша жағынан болсын, жаңағыдай поток поток деп жатырып қоясың, например, мысалы ақшам бітіп қала ма, айтамын, я аллахым, жаңағыдай осындай ақшам бітіп қалды, мысалы менің балам істемейші, осындай бір ақ пачка қалды, не істеймін? Жан жақтан береді, или болмаса біреу звондап тұрады, бізде артық бір екі пачкасын істеп, жан жақтан өзіне нету керек та, просто энергиямды, мән бүйтіп қалды ғой, сөйтіп қалды ғой, үйде тамақ бітіп қалды ғой, тойға баратын кезде үстіме киетін көйлек жоқ, не істеу керек? Я аллахым, не істесін, жаңағы тойға баруға маған жақсы өзіне қонымды билетер, жақсы көйлек нәсіп етші деп өзінен сұрау керек, сонда энергияң толығады екен. Мен оған жүзде жүз жаңағыдай көзім нетіп ше, оған не істеймін ше, например, көрсетеді ғой, жаңағы кітап оқысам ол да дұрыс шығар, ол просто жай ғана бір или там далаға шығып кетсем, табиғат өзі, жел да күн да бәрі аллада, енді алланың жаратқандары ғой, мысалы табиғатқа шығасың сен не үшін энергиясы, потому что олар бәрі алланы еске алып зікіретіп тұр, ағаштардың өздері жаңағындай кішкентай тастардың өздері ля иллаха илляллах деп кәдімгідей зікіретіп тұр, сен не үшін табиғатқа шықсаң, или су ішсең де аллахым осы су арқылы маған бойыма күш қуат бер деп, или например бізде ұлым тұмауратып қалса, мысалы жаңағыны өзі таң атып тұрсам мұрында су ағып тұр екен, су ішсін да суды қойдым да, я аллахым осы су арқылы ұлыма күш қуат бер, энергия берші, мұрында су тоқтап қалса ғой деп жаңағыдай ниеттенген едім да. Амалдар ниетке байланысты, өзімді де тамақ пісіргенде де аллахым осы тамақ арқылы жолдасыма күш қуат бер, жұмыстан келді ғой, сенің разылығың үшін жаңағындай бойына күш қуат энергия бер, жаңағындай дұрыс питание болсын, асқазан ауырттырма, сол асқазанына шифа бер, кәдімгідей мысалы я аллахым мен эфирға шығайын деп отырмын, осы эфир арқылы кісілердің жүректеріне жететіндей нәрсе айтуға ниет еттім, жаңағыдай осы арқылы кісілерге де энергия бер, мағана да энергия бер деп солай ше. Мысалы сіз например асыл тобындағы есіміңізді ұмытыптыр, ренжімеңіз, қалия, қалия, сіздер көп жолдасыздар, мысалы кісілердің назарындасыздар, сіздерге де например көбісіне энергияларыңыз кетіп жатады, нетіп жатады, сол үшін аллахым жаңағындай сенің разылығың үшін барлығын істеуге ниет еттім, жаңа энергиямды бер, жаңағындай күш қуат бер, энергияны өзі күш қуат қой қазіргі бет алды андай, мысалы киім кимеймін, мысалы қазір өзім де сол нәрсені қойып келемін да, көп бет алды киім керек, қызыға бермей көп неетпей сол нәрсені например ақшамды бет алды киімге, бет алды нәрсеге кетіргенше, сол нәрсені например өзіңді қуантатын, кісілерді қуантатын, например ол керемет практика екен, өзім практика істеп жүрген бір жылдан асты, аллаға сансыз шүкір, мысалы мен қазір не ойласам да нетіп тұрады да, мысалы аллахтың сондай кереметті адамдардың не істерін ішін көрсетіп қояды да,
Өте дұрыс айтасыз. Жақсы адам, сіз өте керемет тамаша дүниелер айтып жатсыз. Жалпы сіз өзіңіздің телефон нөміріңізді біздің редакторларымызға қалдырсаңыз, алдағы уақытта сізді дәл осындай қонақтардың қатарында көргіміз келетін еді. Шынымен де біздің бағдарламаға қазіргі таңда қазақ қыз-келіншектеріне дұрыс ниетті түзу осылай болайықшы деп айтатын жан жүректі тебірентетін осындай біздің замандастарымыз аса қажет. Ақ, сізге Алла разы болсын дейміз. Рахмет сізге. Рахмет, үлкен, өте жақсы айттыңыз. Келсеміз. Шынымен де келсем, өйткені ниетке, көңілге байланысты нәрсе ғой. Қалай ойлаймыз, таңертең қалай тұрамыз, қандай оймен тұрамыз. Айтамыз ғой, он аяқпен тұрдым, бүгін сол аяқпен тұрдым. Ол шынымен де олай емес, көңілге байланысты нәрсе. Ойды түзету керек. Ойды түзету керек. Адамға деген жақсы. Келгелі жатқан жақсылық, ризық, нәсібін бетін өзіміз қайтарамыз. Өзіміз қайтарамыз керек. Келгелі жатқан жақсы иманды адаммен таныстықты өзіміз кері қайтарамыз. Негізінде мына жерде. Осы қазір тағы бір айта кетейін, осы бір жылдың ішінде мен өз айналама жақсы адамдарды қазір ортаны түзеттіңіз. Сұрап алдым, шынымен де. Қандай адамдар айналамда болсыншы, осындай адамдар болсыншы деген сияқты. Арасында егер мүмкін болатын болса, енді мен ондай нәрсе айтуға көп қақым жоқ дей тұрған менде. Жалпы өзім энергиямды көп жұмсамауым керек адамдардан мен алшақтадым. Ортамды өзгерттім. Расында, өйткені ғайбат өсек жүретін жерден ақырын ғана жақсы рахмет деп көңілінде ауыртпай ол ортадан саналы түрде бас тарттым. Одан да мен ол уақытты өзім жақсы көретін адамдарыма бөлген әлде қайда ләзім. Өйткені әркімнің көңіліне қарай беріп өмірін кейде құлдырап кетіп жататын кездер болады. Тағы да бір телефон қоңырауы бар екен. Сәлеметсіз ба? Хабарласқаныңызға рахмет. Танысай, қайта қойыңыз. Алло, сәлеметсіздерме? Сәлеметсіз. Менің есімім Айсұл, жасым 24-те. Қалай-қалай? Түркістан облысы, Шымкент қаласынан хабарлап тұрмын. Менің айтайын дегенім, қазір коуч, мынандай программалар көп қой. Алдында Роза Шебаева келіп тұрады ғой сіздерге осы барлық саяхат бағдарламасына. Сонда ол өзінің тұлғалық дамуында айтады, күш қуатты қайдан аламын емес, күш қуатымды қалай үнемдеп жұмсасам болады деген тақырыпты айтады. Мысалға біз жаңағы өсек айту әйелдер көбінесе жаңағыдай жаман нәрселер, көре алмаушылық, іштей іштарлық деген нәрселер, сосын біреудің бір нәрсесін сынап тұру, сондай нәрсеге біз энергиямыз құртады екенбіз да. Әрине. Сол нәрселерді құртпайтын болсақ, бізде энергия көбірек болады. Сосын энергияны қайдан аламын деген мен осы сұрақ қызықтырады. Мен жас болғаннан кейін кітап көп оқып жағдай даму үстінде болғаннан кейін баламен ата енемен тұрғаннан кейін энергия көбірек керек болады бұл заманда. Ең қазір құнды нәрсе энергия мен уақыт қой адамның ресурсы. Сондықтан энергияны сондай өсекке жаман нәрселерге құртпай оданда жаңағыдай керек нәрседен алу керек деп ойлаймын. Мысалы жаңағыдай сүрелерді оқу, адамдармен арылысқан кезде қарым қатынастардан жақсы нәрселерді іздеу арқылы, тек жақсы нәрселерді көру арқылы, үй жинау арқылы алуға болады. Кез келген нәрседен если өзің позитивті деп көретін болсаң, содан алуға болады. Если өзің жаман нәрсе көретін болсаң, әрине сол энергияң бар шашылып, сосын соңында ана батарейка толған телефонды ұстап қаласың. Сол үшін энергияны адам құртпай өзіне сақтап үйрену керек. Рахмет. Жас болсаңыз да ақылды екенсіз. Рахмет сізге. Жақсы адамдарға, жақсы адамдардан осында жақсы сөзді естісең, өмір сүруге деген құлшынысың артады. Кейде болады ғой мысалы, мен сізді көремде өмір сүргім келеді дейтін бір сөздерді естіп жатасың. Енді энергия туралы көп нәрсе айтуға болады. Мында бізде телеграм желісіне тағы да бір екі ханым өзінің хатын жолдаған екен, жауап беріп көреке. Сәлеметсіз ба, мен үйде отырған анамын, ұйқым келе береді, шаршай берем дейді. Сәлеметсіздер ма, үйде отырған әйел энергияны қалай және қайдан алады? Практикалар бар ма дейді, жауап беріп көрек. Әрине, бағанадан бері звондап жатырған өзіміз секілді аналар үйде отырған. Ең бірінші осы кісілерге көмектескім келеді, мен ниетім жалпы осы тақырып зерттегендегі. Жалпы енді
біздің өміріміз особен үйде отырған, әсіресе үйде отырған аналар өмір бір келкі болады да, таңертең тұрады, таңғас, кешкас арасында балаларына жаңағыдай көңіл бөледі деген секілді, яғни ұқсас та бір күні бір күніне ұқсас секілді көрінеді негізінде. А ондай кезде бізге энергия, миымыз энергия бөлгісі келмейді. Ми энергия бөлуді қажет деп таппайды да бізге артық нәрсе жасауға. Иә. Сол үшін де біз осы бір келкі өмірімізге кішкене жаңа әдеттер, жаңа банағыдай бізге банағы энергия беретін нәрселерді қосып отыруымыз керек. Ол қалай дегенде бір арнайы уақыт бөлу емес. Мысалы да таңғы асты күнде кухняда ішіп жүрсіз ба ас үйде? Бүгін қонақ бөлмеге шығыңыз. Мысалы күнде мектепке балаңызды бір жылмен апарасыз ба, ертесі күні басқа жылмен алып барыңыз да? Өйткені осы кезде адамның миы жұмыс жасай бастайды екен. Энергия бөле бастайды екен, анализдей бастайды екен. Даже айтады, мысалы, офиста жұмыс жасайтын адамдар уақыт жоқ қой дейді, ондай не істеп жүруге дейді да. Мысалы дейді, мына тұрған нәрсені, мысалы, стаканды бүйтіп төңкеріп қойсаңыз, ми оны көрген жаңағы, осы қалыпты тұрса, ми ойланбайды оны көрген кезде. Өткен таниды ғой, күнде көріп жүр ғой. Ми энергия бөлмейді оған. Яғни, ал егер төңкеріп қойсаңыз, көзіңіз көрінбейді. Сен төңкеріп тұрсаң, бірден келіп тұрмын осы нәрсе деген секілді миыңыз ойлана бастайды да. Ол не деген сөз? Миыңызда жаңа нейрондық байланыс түзілді деген сөз. Яғни сілкініс келді. Иә, сілкініс келді деген сөз. Ол жерде жаңа нәрселер қосылып жатыр деген сөз. Бізді сілкіндірем деп тағы да бір телефон қоңырау келіп тұр екен. Қабылдап үлгерейікші. Қайырлы күн, сәлеметсіз ба? Тікелей эфирдесіз. Алло. Амансыз ба? Сәлеметсіз. Сәлеметсіз. Алло. Сізді мұқият тыңдап отырмыз. Айта қойыңыз. Сәлеметсіз ба? Мен мына осы жаңалықтарыңыздан кеткенімде өзім 2 жыл бойы инвалид едім, үйде отырған мына бір нем бар еді. Иә. Мына енді не жаңа деп эпилепсиямен ауыратын адам едім ғой, үйде отырған. Иә. Атырау облысынан хабарласып отыр едім. Соған байланысты мына ауырғанда бір демалыста кетпейін, мына көңілім нелерім болмай қалады. Иә, мына өзім группа пенсия аламын, сол пенсиямды алғанда мына ақшама қызығым болмай қалады. Сонда бана қандай күш қуаттар пайда болады екен, маған соны сондай бір не қайын. Есіміңіз кім болады, құрметтім? Есіміңіз кім болады? Салтанат болады. Салтанат. Қанша жастасыз, Салтанат ханым? Алло. Аха. Салтанат болады. Аха, өте қуаныштымыз. Салтанат ханым, сіздің батылдық танытып, біздің эфирге барлық республика көлемінде өзіңіздің ішіңіздегі мұңызды айтып жатқаныңызға разымыз. Сіз жалғыз емессіз, бізде бәрімізде пенде баласының бәрінде әртүрлі дерттер бар, әр қайсымыз әртүрлі күресіп жүрген жағдайымыз бар. Сізге рахмет дегіміз келеді, Алла тағала сізге жақсылық берсін, денсаулық берсін дейміз. Қазір біз сұраққа жауап беріп көреміз. Әрине, әрине. Салтанат ханым, иә? Салтанат ханым. Жалпы негізі Салтанат ханымға мен энергияны көтеру үшін аса бір қиын нәрселерді ұсынғым келмейді, мысалы үшін. Жаттығу жаса деген секілді де. Өйткені ол кісі өз айтып тұрғандағыдай жаңағы бір сырқаттанып қалған екен. Сырқаттанған кісілерде шамамен 10% ғана энергия болады. Ол не деген сөз? Ол тек жүре алады. Ақырын ғана жүр, ешнәрсе істей алмайды, ақылмен де, жалпы денемен де істемеген абзал. Біріншіден, екіншіден мен ол кісіге ұсынар едім, көбірек серуен деген дұрыс. Ақырын жай, таза ауада серуен деген дұрыс. Одан кейін келетін ақпараттарға фильтр қою. Қазір енді қиындау шығар, телевидениеден де, телефоннан да неше түрлі ақпараттар, жаман жаңалықтар оқымасын, сол нәрсеге. Өйткені ол ойлауын әсер етеді ғой. Жаман ақпарат келді, жаман ойлады, энергиясы кетті да. Ол кісіге ол нәрсе керек емес. Сондықтан осы екі нәрсе серуендеу және жақсы нәрсе ойлап, жақсы нәрсе қарасын, сол нәрсені ұстану керек қазіргі сәтте. Менде мысалы менің де бір ұсынысым бар, яғни мен өзім творчестволық адам болғаннан кейін, сіздермен мен түсінесіз, Күнсұлу ханым, ән айту мысалы, иә, тақпақ оқу деген сияқты. Сондай нәрселер де жақсы энергия береді. Өйткені ән айтсақ, яғни біздің деміміз жұмыс жасайды, миға қан жүгіре бастайды деген сияқты. Ол да жақсы андай стимул береді. Сондықтан да ән айтып көріңіз, жазылып көріңіз, вокалға барып көріңіз. Ол сізді күнделікті, ертең менде сабағым бар еді деген сияқты, сізді тұрғызады, сіз ақырын-ақырын барасыз сол жаққа, жаңа адамдармен танысасыз. Ол да жақсы күш-қуат беретін нәрсе деп ойлаймын. Және бір нәрсе
қосқым келеді. Жана шығармашылық деп жатсыз ғой, өте жақсы нәрсе негізі. Өйткені ол кезде біздің жаңағы миымыз логикалық ойлау тоқтайды ғой. Миымыздағы толассыз ойлар наған тоқтағандықтан бізде энергия шығында тоқтайды. Ал шығармашылық бізге наоборот шабыт сыйлайды, энергия береді, жақсы көңіл күй сыйлайды, иә, сол нәрсе. Мысалы, шығармашылық дегенде енді ол кісі сурет сал деп айтпаймын, мүмкін сурет салу қабілеті жоқ шығар, иә, бірақ қабілеті жоқ адамдарға сурет салуға болмайды. Просто ол кісі өзі солай ойлауы мүмкін, да, сурет сал десем, мен сурет сала алмаймын деп ойлап қалуы мүмкін, негіз дегенім ғой. Енді ол кісіге айтамын, мүмкін тоқи алатын шығар, тоқымас деп, мүмкін киім тіке алатын шығар. Мүмкін тамақ пісіргенді жақсы көретін шығар, иә. Сондай өзіне ұнайтын хобби дейді ғой, сүйікті ісі болса, сол нәрсемен ақырын ғана айналысып, солай көрсе болады. Ал мен айтар едім, Салтанат ханым, сіз негізінде жалпы асылында сіз өте бақытты жансыз, өйткені Раббым Алла Тағала сізге ғұмыр берген. Ал бұл ғұмырда бәрімізге қандай да бір дерт пен сынақтар беріліп жатыр. Тек әркім өзінше күресіп жатқаны ақиқат. Өмірге деген құлшынысты қалай арттыруға болады? Егер мүмкін болатын болса, бізге жиірек хабарласып тұрыңыз. Біз жиірек біздің телефон қоңырауларымызды алсаңыздар да болады. Мен де өз тарапымнан бірге поэзия, бірге поэзия оқитын шығармыз. Өйткені біздер пендеміз ғой, мұсылман мұсылманға көмектесуі керек. Әуелі сіздің тірі жүргеніңіз, аман есен, дін аман болғаныңыз өзі қандай бақыт. Және сол бақыт сізде мәңгілік болуын шын жүректен тілейміз. Енді қазіргі таңда энергетикалық сусындар деген бар. Адам деген кейде мысалы кино әлемінде, киноиндустрияда жүрген адамдар біледі, түрлі энергетикалық сусындар бар. Ұйқысы келіп тұрады, жасауым керек, жасауым керек, жасауым керек деп, анандалады, дымға үлгермей жатқан кезде энергетикалық сусындарды алып, ішіп, әбден сонымен ғана өмір сүретін адамдар бар. Ертесіне оның өкпесі, бауыр басқасы бәрі іріп, көз алдында сондай бір жастар бар кетіп қалған мысалға ше. Оны қалай түсіндіріп айтып жеткізсек болады? Қазір енді оның атын атасақ, бізге белгілі бір компаниялар бізге жаңағы құқығын не істедіңіздер деп бізге шағымдануы мүмкін. Оның бәріміз біліп отырмыз, иә? Қымыздан артық қандай энергия керек сіздерге десе? Оған жарнама керек. Ал енді жаңағы энергетикалық сусындар жайында айтсақ. Иә, осы энергетиктер мысалы, энергетиктер энергия бере ме деген сұрақта, мысалы энергетиктер энергия бермейді. Ол сізге мысалы, сіздің ағзаңызда мынау бүйрек үсті безі дейді ғой, надпочечникті орысша, сол нәрседегі адамның өзінің өмірлік энергиясы болады екенсе, эссенция дейді оны. Осы біз энергетиктер кофені өте көп қолданған кезде біздің энергиямыз, мысалы бір энергетик іштіңіз, шамамен бір жарым сағатқа сіз өзіңіз сергек сезінесіз, өнімділігіңіз артады, бірақ бір жарым сағаттан кейін сіз жаңағы ішпестен бұрынғы күйден де нашар күйге түсесіз. Өйткені неге? Себебі сіз энергияны энергетиктен емес, сіз өзіңіздің ағзаңыздан қарызға алып тұрсыз ба? Қарызға. Ол қарызды қайтару керек, артығымен қайтару керек. Өйткені денсаулығыңыз арқылы қайтарасыз да ол қарызды. Сондықтан мысалы бір энергетиктің құрамында кофеин мөлшері 7 кесемен кофе ішеді ғой, соған тең екенді. Сондықтан бұлағы осы энергетиктерді пайдаланбаған дұрыс. Оның орнына негізі қаттырақ сол энергетиканы жиі қолданатын тентектерге қалай тоқтата аламыз жалпы? Біртіндеп тоқтату керек шығар, өйткені ол жерде тәуелділік бар ғой, кофеин болғандықтан тәуелділік болады. Тәуелділік уақыт өте келе пайда болады екен адамдарда. Өте жиі қолданады. Қантты көп, иә. Біз енді көбінесе андай кейде көңіл күйіміз болмай жатады ғой, шоколад жеп қой деп айтамыз ғой бізде кішкене, шоколад жеңіздер деп. Энергетикалық сусындарда қанты өте көп. Өте көп. Өте көп. Ол шынымен де үлкен бір ауруларға алып келетін нәрсе. Сондықтан да ханымдар, ішпеңіздер көп. Иә, сіздерден рұқсат болса тағы бір екі хатты оқып жүрейін. Жеткен ол аманат қой. Сымбат ханымға сұрағым бар еді. Ақшаға байланысты мышленияны қалай өзгертсе болады? Бәрі айтады, мышленияны өзгерту керек, өзгерту керек деп. Сонда қалай ойлауымыз керек жалпы ақша жайлы? Өтініш дейді. Алматы облысы Алтынай. Сәлематсыз ба, үйде отырған анам, балалар кеш ұйықтайды, күш қуатым сарқылып жатам. Енем ерте тұрмадың деп күйеуіме ренішін айтып жүр екен. Ал олар ерте жатады. Мені түсінбегендер ренжіп жүрмін. Жалпы үй шаруасындағы әйелге қиын екен жағу дейді. Қызылорда қаласы. Енеге ренішім көбейіп, энергиям таусып жүр. Қойған смайлингіңіз қандай әдемі десем, иә. Кішкене күлдіріп қояйын, иә. Біздің бағдарламамыздың аяқталуына қанша ғана уақыт қалды, осы сұрақтарға жауап беріп көрсек. Енді ақша туралы маман емес, бірақ өзімнің ойымды айтып көрейін. Жалпы ақша ол бір не де? Құрал ғана, жай ғана құрал.
Аллах тағаланың бізге береді. 2 минут уақытымыз алған екен. Не істейміз де, мысалы. Сол үшін ақшаға қатты бейді байланып керегіміз, бірақ Аллах тағаланың сұрау керек, соған сай әрекетін жасау керек. Соған сай нәтижесі болады. Сосын бір нәрсе айтқым келеді ше, үйде отырған қандар көбіне ақша тапқысы келеді. Бәрі де. Не үшін? Сосын табалмағасын ашуланады. Не үшін? Ниет бұл жерде, қараңыз да. Не үшін десе, мен күйеме тәуелсіз болғым келеді дейді. Көрдіңіз бе? Ниет бұл жерде, ниет екі түрлі болады. Бұзушы және жақсы жасаушы деген. Тәуелді болудың да тәттілігі бар. Иә, соны айтамын да. Ақша табылады, бірақ бұл жерде көп энергияңыз кетеді. Ал ниетіңіз бұл жерде тәуелсіз болу емес, отбасыңызға көмектесу да. Мысалы, сондай болса, сізге ақша жеңіл келеді. Ниет дұрыс та, өйткені. Ханымдар, керемет бағдарлама болды деп ойлаймын. Барынша мейлінше өз өмірлеріңізден әкеліп өрдіңіздер. Бір-бір ауыз жылы лебіздеріңізбен қоштасайық. Әрине, сіздерге үлкен рахмет бағдарламаға шақырғандарыңызға. Расымен енді бұл үлкен көлемді бағдарлама, қалай айтсам екен, өте маңызды. Маңызды, иә, тақырып. Оны ашып, бір сағатта ашу үшін уақыт керек әлі, бір сағатта аша алмадық деп ойлаймын. Бірақ соған қарамастан, кішігірім көмегіміз тиді-ау деп ойлаймын. Барлықтарыңызға рахмет, ең бастысы өз-өздеріңізді бағалаңыздар, өз-өздеріңізге көңіл бөліңіздер, әйел екендеріңізді ұмытпаңыздар, әдемі болуға, әдемілікке, жақсылыққа тырысыңыздар. Сіздерге алдымен көп-көп рахмет шақырғандарыңыз үшін, осы тақырыпты көтергендеріңіз үшін мың алғыс, Алла разы болсын. Және де айтқым келеді, ханымдарға энергияны көтеру қиын деген ол миф, көтеруге болады, сондықтан энергиялы болыңыздар, ауырмаңыздар. Рахмет, Алла разы болсын. Сонымен күш-қуаттың бәрі құлшылықта. Алла тағалам адамзат баласына жақсы өмір сүру үшін барлық жақсылықты беріп қойған. Тек Алла білу үшін сіздің жүрегіңіздің тазалығы мен ниетіңіздің түзулігі, жүрегіңіздің жылылығы керек екен. Бәрі де жақсы болады, жақсы адамдарым. Әр қазақ менің жалғызым, келесі эфирде сізді міндетті түрде күтеміз. Аман болайық.